Salamatsızlar mı okuşlar? Rahmet, oturunlar. Ana külüp tırında şıkıştığın yok, ağanda bir kakışta olsun ya. Ötken sabahta, senler osu 91-ci sabahında totuğu dərəcəsini anıqta deyip taktı örtünge, dürüst var. Yeni sol totuğu dərəcəsini anıqta yalamız var. Ya, son bilemiz. Şimdi karanızlar, ne olur? Kölüp jatır olsay. Mine 3 top var, 3 toptır, 3 türlü olsa ana tapsırmalar var. Şimdi sol vaxtın istemeyi tura olsunday top olup, na sonra 2 oxşu, na na yok, ladna. Bir oxşu na jaqqa nesep, otura ver. Hep sütüp olsa tapsırmalarda tahtaga orundaymız. Jaqsı mı? Birinci, ötken sabahta qaytalaymız, keyin men jana tahtı tüsündürem. Harşa? Al, karanızlar, na jaqtağa қосылыстардың әрқайсының тотығы дәрежесін анықтау керек болады. Жоқ, кеттік. Кім жылдам? Бір, міне, қараңыздар, мына бірінші топ, мына екінші топ, мына үшінші топ. Жоқ, кеттік па? Давайте. Маған сендердің жұмыс істегендерің маған толмаған керек. Хорошо? Кеттік, тақтаға шығамыз, бір-бірден жазамыз. Қорықпаймыз деп, деп қоймаймын сендерді. Кеттік, уайымдамаңдар. Бірінші топтан кім шығады? Дәрежелеріміз тақтаға бір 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 деп. Давайте. Тез. Кетті қорқпаңдар. Екінші топ. Келіңдер тақтаға. Үшінші топ. Кім шығады? Келіңдер. Келіңдер қорқпаңдар. Давайте. Тез. Міне борба. Аха. Кеттік. Ана равно деген сен. Аха. Дұрыс анықтадың. Аха. Оттегіде қанша болады? Все, вот те гради, ну те вот. Все, келесадам. Тез, келмер. Ага, на вальспе не двух шла на кости, тем на дырыс, главное, на жауапта на дырыс шықса болды. Без шықты, я? Все, тамаша, кет, на жақта. Тез, давайте, келесадам. Кім шықпа, кім шығады? Қыздар, қорқпаймыз, давайте. Мен көмектесем, білмейтін осында мен көмектесем, келіңдер. Қыздарға тапсырманы көшіруге қажет жоқ. Давайте тақтаға. Мен көмектесем, қорықпа, кел. Аха. Плюс мына жақта қара, мынау минус екі болса. Мынау минус екі ғой, иә? Мынау ол вообще алты минус болды. Значит, мынау қанша плюс болады? Бізде қанша минус, соншама плюс. Адамда қаншалықты жақсы адам болса, соншама да жаман адам болады, иә? Қараңыздар, алты плюс болса, значит, алты минус болады, дұрыс па? Сенде қара, 6 минус бар. Енді мынан тозғыдан іш. Аха, 6 плюс болады, дұрыс па? Все, тамаша, келдік. Ары қарай. Қорықпаңдар, келіңдер. Давайте. Мына жақ, бірінші топ, екінші топ жазып жатыр. Аха. Қара. Мынау минус 8, дұрыс па? Мынау сенде минус 8 болды ма? Мынау плюс 1. Мынаны х деп алсаңдар бір ауыз. Мынау х. Минус 2 көбейтілген тұр, тенді. Осы мені шығарасың. Не үшін мен минус 2 дедім? Мынаның тотығы дәрежесі, иә? Все, хорошо. Аға, мынау. 4 штук болған үшін біз 4-ке көбейттік. Тамаша, все. Қанша шығады? Минус 2 көбейтілген 7, тен болады. 0, аха. Мынаны 2-ге көбейтесің, потому что сенде қали 2 штук, дұрыс па? Все, енді осыны шығарасың, дұрыс. Мынау тамаша. Все, 6 болды ма? Все, хорошо, кеттік. Келесі оқшы. Только минус 7 емес, плюс 7. Мынау плюс 7. Қалай? Аха, минус 14 болады. Мынау түсінікті болды ма? Кеттік, келесі оқшы. Келдер. Все, мынау, қара. Мынау минус. Вот, все, там вот дұрыс. Так, мынау сенде қайсы? Хром 7 болды ма? Все, х сен 7. Тамаша, мынау плюс 7 болды. Все, кеттік, келесі оқшы. Кел. Түсініп жатырмыз ба, не болып жатыр? Иә. Все, нормально, иә? Все. Потому что қазір біз өтетін тақырып осыған негізделеді. Хорошо? Так. Аха, плюс 2. Тамаша, күшті. Келесі. Жігіттер, Келіңдер. Қорықпаңдар, мен үйретем. Кел. Давай. Мен аузым үйреніп қалған қызға қыздар деп, бірақ жігіттер де бар екен ғой сіздерге. Давайте.
Так. Нау, нау постоянно тұрақты плюс бір болады. Қара, сен бұлай істейсің, мынаны анықтау керек еді. Сен нау плюс бір ғой, плюс бірді екіге көбейтесің, дұрыс па? Мынаны білмеймісің, соны икске қосасың, мынаныңды тұрақты минус екі. Сол үшін нау минус екі көбейтерге үште қоласың. Сен нау, все, ағыдай математика шығарасың. Кеп, қара, оттегі дұрыс минус екі. Нау, сутегі әрқашан плюс бір. Нау, тек анықтау керек x. Нау, плюс бір. Нау, x-ті білмейміз. X-еміз. Нау, минус 2. Көбейтілген 3. Все, и ол тен бұл. X-ті таласын болды. Так, қанша шықты? Плюс 6 шығып керек. Мына жақта бір жерде қателесіп керек. Нау, плюс 6. Қашып? S4-те всегда күрті. Все, тамаша, ойында да шығарасың, еще қорқылады. Молодец. Бітті ма тапсырмалар? Иә. Все, знал? Все. Төрт шықты ма? Все, күшті. Енді бір оқшы тақтаны дайындасам, и мен ары қарай өтемін. Мынау түсінікті ма, оқшылар? Иә. Қалай не істеуге болады? Қараңдар, тағы бір общий бір көрсетіп салайын, иә? Мысалы, калий MnO4. Оттегі әрқашан минус 2 болады. Мынау бірінші топ болған үшін налада тұрақта. Мынау магнит ол өзгере береді. Сол үшін мен оны x деп алып жатырмын. Мынау плюс 1. Мен ештеңе көбейтпеймін, потому что ол калий бізде бір штук. Все. Плюс x. Плюс 2. Неге теңестірем? 0. Мен үшін 0 болады. Мен үшін 0 болады. Қараңыздар, мен сыныпта жүрген кезде маған бір нәрсе тоқ көре ма? Жоқ. Мен айналамдағы барлық нәрсе ол электронейтральный, яғни плюс пен минусы тең. Сол үшін любой молекуланы алатын болса, ол бізге нөлге тең деп, ары қарай просто математика мынау плюс жеті шығады. Дұрыс па? Иә. Все, кеттік. Тамаша. Мынау өткен сабақтың тақырыбы еді. Енді біз жаңа тақырыпты бастаймыз. Ол бізде толтығу, толтығыздану реакциялары деп аталады. Соны бір жазсақ, мен тақтан дайындаладым. Қазір мен сендерге екі реакция жазам. Қашып? Так. Так, баланс жасамайды. Ал кеттік. Осы екі реакцияға қарайық. Осы екі реакцияның әрбір қосылыстың тотығу дәрежесін анықтайықшы. Кеттік мына жақта. О, дауыстары бар екен ғой. Күшті, кеттік. Ары қарай. Все, тамаша. Екінші реакция. Любой элемент жалғыз өзі тұрса, оны мен оқушыларға қалай түсіндіремін? Мысалы, мен коридорға бардымда шықтым да, жалғыз өзім тұрмын. Мен біреумен сөйлесем ба? Жоқ. Любой элемент жалғыз өзі тұрса, все, ноль болады, тамаша. Кеттік, мынау. Минус бір. Плюс бір. Минус бір. Мынаны қараңыздар. Орысша бір сөз бар ғой, добро побеждает зло. Әрқашан плюс болады, кейін минус болады. Қашып? Органикада кішкене басқаша, бірақ ол неге емес. Енді осы екі реакция қарап, айырмашылығы неде тапсаңда, сол дұрыс жауапты берген адам, менмен кейін эксперимент жасағанда маған көмекші болды, ассистентім болды. Давайте, мынау екі реакцияға қараңдаршы. Не болып жатыр? Ой. Дәрежесі бар. Не сол? Дәрежесі не болады? Бірендене, бірендене. Қалай, біріншісі неге? Біріншісі дәрежесі, біріншісі дәрежесі, өзгермеген екіншісі дәрежесі өзгерсе шығады. Все, мен ассистентімді таптым. Қараңыздар, мынау бірінші реакцияда не? Бізде тотығу дәрежесі өзгермейді. Сол, значит, бұл тотығу тотығыздану емес. Осындай реакция емес. Хорошо? Егер бір реакция
редакцияда тотуу тот не дәрежесі өзгеретін болса, ол значит тотуу тотуздану реакциясы. Хорошо? Тақырыпты жазып қой. Осы жазасынан, тез жазасынан жүріп кет. Тотуу тотуздану реакциясы. Так. Сонымен мен сұрайтын болсам, тотуу тотуздану реакциясы не десем? Дәрежелері өзгеретін реакция. Все. Күшті. Так, баштағын өшіріп бастаймын. И бір реакция жазамын мен. Все. Ну-ка, осы реакция қарандашы. Осы тотуу тотуздану реакциясы ма, әлде емес па? Енді осы реакцияда біз дәрежелерін анықтай аламыз ба? Иә. Айта беріңдер. Хорошо? Ну, сынықты болды ма? Иә. Все. Осындай тұр, осындай тұр.
Кете аламыз ба? Иә. Ал, давайте. Нан фуршетіңдер ғой, иә? Иә. Всё, кеттік, мен басқа жаққа көрсетем. Так. Міне, мына сендерде реакция бар. Давайте ең соңынан бастайық. Мына біріншісін сеп қойдық, иә? Мынаны бастаймыз. Қазір былай істейміз. Кім түсінбей жатыр, не болып жатыр? Ойбай, бәрі біледі, иә? Давайте өз басымызға бастаймыз. Мен бір екі оқушы шақырып, олар тақтада сейді. Жақсы ма? Кеттік. Так. Кімді алтын, кімді алтын? Қорғыласында ма? Кеттік. Екен бірге шыңдаш, бір-біріне көмектесесіңдер. Одна голова хорошо, две лучше. Кеттік. Мына реакцияда тотықтырғыш пен тотықсыздандырғышты табу керек. Хорошо? Ага, магний плюс N2. Сен басқа реакцияда калий N3, мына тақтаға өтсем вообще күшті бол. Ага, мына жағы. Все. Ага, кеттік. Ең бірінші не істейміз? Қараңыздар, ана қадам жүмістесеңдер оңай болады. Ең бірінші реакция жазамыз, не істейміз ең бірінші? Дәрежесін. Соны анықтаймыз. Кеттік. 0, 0. Аха, магний әрқашан 2+2, значит, мынау тамаша. Все. Қайсылар өзгеріп жатыр и соны жазамыз. Жақсы ма? Аха. Кеттік. Аха. Баланс жасау қазір қажет емес, просто сен маған жаза сал бағанағы. Магниді көшіріп жазамыз. Қанша еді? Тамаша. Плюс. Күшті. Ол не болады? Егер тотығу дәрежесі көбейетін болса, ол не деп айтамыз? Тотықсыздандырғыш. Тотықсыздандырғыш. Тотықсыздандырғыш не істейді? Тотықсыздандырғыш. Тотықсыздандырғыш. Күшті. Так, нау, қара, нау минус 2, ол бұттегінің минус 2-сі. Дұрыс ба? Нау, нау онда қанша бар? Қара сенде 6 минус. Аға, 6 минусы бар, 1 плюсы бар. Жоқ, 6 минусы бар, уже 1 плюсы бар. Нәш қанша плюс есте? Тамаша, күшті бар. Минуса, енді екінші элемент. Аға. Аха. Мына жақта мына екіні жазбайсың, мына екіні балансты мына жаққа қоясың. Аха. Күшті. Все, давай мына жақта мына жақта. Минус 2 көбейтілген 2. Қанша бар? Минус 2 көбейтілген 2. 4 минусы бар. Плюс. Мынау минус 4. Бірақ сенде 1 плюс бар уже. Қанша мына жаққа не дейді жақта? Плюс 3. Тамаша. Күшті. Аха. Все. Енді сен не істеуің керек? Қай екі элемент өзгеріп жатыр? Соны жазасың. Так, мына жақтағы электрон санда не болады? Қара. Электрон санда. Қара, 0-ден минус 3-ке дейін. 6. Аха, 0. Не үшін 6 дұрыс? Себебі молекула екеуі. Аха, а негізі өзгеріс бізде 3 электрон дұрыс па? Бірақ екі жала. Все, хорошо, тамаша. 6 электрон. Аха, тамаша, күшті. Так. Кім тақтаға шыққысы келеді деп сұрамайын, бірақ шығарам. Жігіттер кеттік тақтаға. Мына жігіт келесі екен. Кеттік. Мынау дұрыс болды ма? Ну-ка, мынаны тексерейікші. Не үшін мына жақта екі электрон? Екі электрон. Все, күшті. Мынау не үшін 6 деп 0-ден минус 3-ке 3 емес ма? 6 электронға артты. Все, не үшін 3 емес 6 деп жаздық? Молекула екі мен кетеді. Все, күшті. Так. Давайте екеуін бір реакция алыңдар, иә? Бір-бірлеріне көмектесесіз. Міне мен даже дайындап қоямын бақтан. Кеттік. Оны жазасыз. Мына біріншісін істейікші. Мына HN3, H2S. Аха. HN3, HNO3. Аха, айтып бер, айтып бер. Так, мына жақта, давай көрейік бірге. Қара.
Tek kana kaysi özgürün son cihazımız var şu an. Ne ismi var? N plus 5 7, N plus 3 oldu. İşte, şu. Özgürüz kaşa? Plus 5 7, plus 2. 2, tamam şu an. Şu. Aha, aha. Şu, karşı olan aşı ne oldu? Şimdi, neyse. 5'ten 3'ke azaydı. Azaygandı biz ne de faydamız? Тотықтырғыш. Азайса тотықтырғыш. Тотықтырғыш. Так, H2 4, N10, E плюс, H2. Кемені жақсы көресіндер ау, е? Кет, несе керек жігіттер? Ең бірінші. Ха? Тотығу дәрежесін анықтайсыңдар. Әр қосылысқа. Na üç birimiz, tek kana. Na cezat. Вот видишь, если бы она пишется. И на на баланс сейчас озышы. Классиса. И вот здесь она ноль у тебя. Все. Ага. Здесь уже пишешь. Минус. Сколько? Нет, от минус двух до нуля. Ага, а если у тебя таких две штуки молекул? Каждый по одной. Четыре штуки. Четыре электрона. Ага. Тотықсыздандырғыш болады. Ну-ка, ну-ка, жігіттер, о, күшті, молодец, минус екі. Иә, молодец, күшті. Так, ну-ка, көрейін, не істеп жатырмыз? Шығып жатыр ма? Болып жатыр, иә? Төрті болып жатыр ма? Так, қыздар, сендерде қалай? Түсініп жатыр ма, сен? Иә. Сендер қалай? Жақсы. Не болатыр? Қосамыз бар. Аха, қарандар, тегіз минус бар, екі плюс бар. Қанша плюс жетпей жатыр? Ноль болсын. Все, плюс алты, күшті. Аха, НО-да, оттегі минус екі. Оттегі минус екі. Анау минус екі болса, но Н қанша болады? Плюс бір. Плюс? Екі. Күшті. Аха, ары қарай? Минус екі. Минус екі. Анау, күз бір. Все. Енді қай екі элемент өзгеріп жатыр? Қай екі элемент? Қараңыздар. Мына жақта? Қараңдар. Азат. Нау, сүтегі плюс бір еді. Мына жақта да плюс бір. Өзгерді ма? Өзгерді. Жоқ. Нау, азат. Плюс бес еді. Плюс бес, плюс екі болады. Плюс бес? Все, соны көшіріп жатыңдар. Қоқпандыр, давайте, плюс 5. Н? Плюс 5. Аха. Қанша болды ол? Н? 2. Аха. Өзгеріс қанша электрон? 3. Аха. Все. Все, дұрыс. Қоқпандыр. 3. Все. Ол не болады? Егер тотығу дәрежесі азаятын болса, ол не деп айтады? Тотықтырғыш. Тотықтырғыш. Көмектесін жаз. Сен екінші элементті жаз. Екінші элемент. Қайсы өзгеріп? Дұрыс ойланып жатыр. Қайсы? Күшті. Жаз. С. Минус екі. Так. Так. Аха. Өзгеріс қанша штук? Төртеу. Төртеу. Все. Төртеу. Аха. Сол жақты минус қоямыз. Ол не деп? Не болады? Нау, минус екіден алтыға дейін дұрыс анықтады ма? Төрт электрон деп. Жоқ. Мен де ә деп атырмын. Минус екіден алтыға дейін өзгесі қандай болады? Сегіз. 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 Сегіз электрон. Аха, күшті. Түсіндік па, не үшін сегіз? Төрт деп. Минус екі, минус бір. Бір, екі, үш, төрт. Аха. Все. Хорошо. Ол не болады? Тотықсыздандырғыш. Тотықтырғыш не істейді? Тотықсыздандырғыш. Тотықсыздандырғыш. Жоқ. Не дейді? Скороговорка жалпыш сияқты, иә? Иә. Все. Жігіттер, түсінікті ма? Түсіндік. Все, күшті. Отырайық. Так, енді эксперимент көрсетем дедік, иә? Бірақ соның алдында реакциясын жазайықшы. Так, мына жаққа жайлайық. Аха. Кальций деген металл білеміз, иә? Иә. Аха.
Aha. Kalsiy sumen reaksiyasında ne türler degen? Kalsiy. Ha? Kalsiy. Kalsiy OH2 плюс H2O. Aha. Osı reaksiya totugu totugusdanın reaksiyası mı, emes pa? Қарандар, менде мына жақта кальций металы бар. Оған мен аламда су қосам. Иә? И бізге не шығу керек сонымен? Кальций гидроксиді. Кальций гидроксиді ол ақ тұма болады. Сен маған спичканы мен жақ дегенде не істейсің? И тағы не шығу керек? Сутек газы. Сутек газыны қалай анықтауға болады білесіңдер ме? Оған спичканы жақ дегенде болады. Жақанда не болады? Астына былай бір дыбыс шығады. Сол соны біз қазір естейміз, иә? Все, міне менде не реакция жүре бастады, иә? На, ақ түсті ол не шығады, значит? Ақ түсті ол? А қандай газ шығады? Сутек газы. Ну-ка, давайте, доказать эти. Опа, кеттік. Қызық па? Иә. Сол химия эксперименттерімен қызық. Иә? Тағы жинаймыз ба? Ого, тағы не жинаймыз? Тағы естігіміз келе ма? Иә. Давайте, Алтынай, ренжімесең, ана, жігіттер бүгін көп жұмыс істеді, оларды бір істеп көрсінші, иә? Келіңдер жігіттер, тез. Кел. Тез, жинап қалдым мен. Сутек газы. Аха. Естідік па? Иә. Күшті ма? Иә. Все, кеттік. Ал енді, давайте. Кузис ойнаймыз. Так. Мен қазір код беремін. И сол код беріп, әрқайсымыз кіріп, осы тақырыпқа байланысты сұрақтарға жауап береміз, иә? Так. Сол кезде сендердің балдарың проценттері менде шығып тұрады, и сонымен формативка бағасын қойған болады, иә? 069 141. Осы кодпен кіреміз. 069 141. Аха. Дамин кірді, Жанья, Олдана, Диана. О, кіріп жатыр енді. Бастаймыз ба? Жоқ. Давайте. 12 оқушы кірді, 14. Қанша адам сіздер мына жақта? Так. Ал кеттік, ойынды бастады. Все. Шықты ма сұрақтар? Мен көріп отырамын, кім дұрыс жауап беріп жатыр. Зейнет дұрыс, Жанья. О, күшті, давайте. Абайлап, внимательно оқимыз, иә? Уайымдамаңдар. Thank you.
O da kendimiz. Sual cilevi tatlaşı. Ben Jıldızay birinci konumdadır. Nurankım. Kırmıyordum ben. O Ayana birinci oranına çıkıp geldi. Жылдызай, Кәлсәр, Аяна, Жания, Ағыпке, солай ұжыдыр. Қателер бар, атақ жалпы проценттерін неге шығы болады. Болды ма? Болды ма? Бітіреміз ба? Бағана біз осы реакцияны серген, ну-ка, қайтадан бір, қайталап шығайықшы. Тотығу дәрежелері не болады? Плюс бір. Осы реакцияда қайсы тотықтырыш, қайсы тотықсыздандырықш еді?
ақшты. Нам не болып тотығы дәрежесі көбейді. Ол неш? Тотықсыздандырыш. Тотықсыздандырыш. Қаншаға өзгерді? 3 электрон. 3 электрон. Молодец. Тотықсыздандырыш. Дұрыс па? Иә. Аха. Екінші элемент. Суқаш. Мхм. Тамаша. 101. Аха. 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 Күшті. Молодец. Өзгеріс? Bir elektron ol bir sütek bolsa, bırak bir kolmen bir elektron bolsa, iki kolmen kaç elektron bol? İki. So, mende sütek iki bolgan için özgür sayım yüzü yüzü. Aha. Bu ne bolar? Kutu. Endi ne istemiz? Ağırı. Tenistiremiz. Bırak sandarı bu ay. Ağustırıp koyamız. Aha. Ağustırıp koyamız. Iki. Üç. Üçte ne nabına jalanız? Üçte sütek nabına. Aha. Koy. Sol jaka. Aha. Mına jaka jalanız. Alüminyum nabına ne jalanız? Екі. Осы коэффициенттермен бастаймыз да, кейін логикамен бітіреміз. Енді мына сүтек қанша шығып келді? 6. Мына жаққа 6. 6 қоямыз. Тамаша. Мхм. Күшті. Дұрыс па? Келісті ме? Иә. Енді кітаптарында 76-шы бетте екінші тапсырма, сегізінші тапсырма. Осындай реакциялар бар. Оларды біз қазір бастаймыз. Бітпегенде үй тапсырмасы келді. Жақсы ма? Кеттік. Так, екінші реакция келгенде сол қараңдаршы, натрий хлор аргентум NH ол тотығы тотықсыздануға жата ма, жатпай ма? Жатпай. Не үшін? Дұрыс. Дәрежеден басқа. Дәрежеден? Күшті. Үшінші реакция. Цинк плюс H хлор, иә? Иә. Үшінші реакция. Дәрежелер өзгермеді, ол тотығы тотықсыздану реакциясы бола ма, болмай ма? Болмайды. Сонымен
Жоқ, жақсы. Яғни бізде тотықтағыш, тотықсыздандырғыш осы реакцияда жоқ, дұрыс па? Енді 8-ші тапсырмада көрші, қай реакцияда өзгереді? Мынау біріншісі тотықтағышқа жата ма, жоқ па? Ну-ка, мынаны дұрыс арақта. 4 минусы бар, қанша? Қарап, мынау жауап сөзі тұр, қолын қосып тұр. Жатсын ба, бірақ мынаға, сонымен жатады. Жатады. Всё. Кеттік. Мына жақта не істеуіміз керек? Қай екі элемент? Сол бізде бары жоғы екі элемент, иә? Енді сен маған тотықтығыш пен тотықсыздандырғышты табуың керек. Көп пен объектив өзгереді. Екеуі де өзгереді, иә? Дұрыс па? Енді қайсы тотықтығыш, қайсы тотықсыздандырғыш? Қалай айтамыз? Ой, мен көбейтіп отырмын. Ол қанша болды? 100. 4. Аха. Тотығу дәрежесі көбейетін болса, оны не деп айтамыз? Тотықсыздандырғыш. Жоқ, қанша электрон бар? 4. Тамаша, күшті. Аха. Мына жақта тексереміз. Мынау 2 минут жасалмайды. Жоқ, значит. Аха. Жоқ, подожди, мынау дұрыс. Мынаны давай, мынаны 0-ден плюс 2-ге дейін. 2 электрон, тамаша. Ал мынау плюс. Мынау плюс 2 болады, потому что мынау 2 деген келе жатыр, иә? Плюс 2 ол 0 болды. Хорошо. Қара, мынау тотығу дәрежесі көбейіп жатыр. Ол значит не болады? Тамаша. Екіншісі? Тотықтырғыш. Все, жаз, тотықтырғыш деп. Аха. Мынаның өзгеріс электрон саны қанша? 2 электрон. Күшті. Молодец. 4 электрон. Аха. Кейін 4 пен 4-ті ауыстыра саласын. Болды. Так. Қайсы? Аха. Сонымен қысқартасың, иә? Аха. Бір болады. Мына шкафтан қойып келгенсіз. Мен сен маған қасына қайсы тотықтырғыш, қайсы тотықсыздандырғыш соны жазсын. Еще. Так. Мынау минус 3. Аха. Мынау минус 2 болса, мынау n қанша болады? Біреу минус 2. Значит, анау? Қара. Қанша минус болса, соншама плюс болу керек. Мынау минус 2 болса, мынаның дәрежесі не болады? Сенде 2 минус бар. Значит, қанша плюс болу керек? 2 минус болса? 2. Все, сол ба? 2 плюс. Аха, плюс 2. Плюс 2. Аха, мынау минус 0 ғой, иә? Все, тамаша. Қайсы өзгеріп жатыр, соны жазасың. Все. Күшті. 2 мен 2 қысқарды. Значит, коэффициенттер 1 болады да, ешінге жазды ма? Сен ба? Все. Түсінікті ма? Так, мынау минус 2 ғой. И бағана біз айтқанымыз мынау. Так, мынау 2 мен жазылатын ғой, иә? Соны мына жақта 2. Мынау 4. Ана жаққа жазу мынау 4. И мынау 2. Все. Ну-ка. А, екінші элемент қайсы? Екінші элемент. Қайсы? Аха. Азот. Азот. Минус. Аха. Минус 3, 7. Қанша болады? Плюс 2. Плюс 2. Все. Тамаша. Өзгеріс. Минус 3-тен плюс 2-ге дейін. Минус 3-тен плюс 2-ге дейін. Қанша? 5 электрон. 5 электрон. Тамаша. 5 электрон. Қайсы тотықтырғыш, қайсы тотықсыздандырғыш? Оттек тотықтырғыш. Не үшін? Дұрыс. Себебі ол азаяды. Дәрежелері әртүрлі. И? Азаяды, иә? Азаяды. Аха. Ал мынау минус 3-тен плюс 2-ге дейін? Тотықтырғыш. Тотықсыздандырғыш. Тамаша. Коэффициенттер қандай болады? Мынау 5. Мынау 4. Все. Ал бүгінгі сабақ түсінікті болды ма? Иә. Үй жұмысы не екенін білеміз ғой, иә? Екінші тапсырма реакцияларды тотықтырғыш пен тотықсыздандырғышты табу керек болады. И все алатқанда уже баланс жасай береміз, жерде болады. Иә? Все, рахмет үлкен. Сізге де.